Көкшетауда жеке футбол мектептері мен академияның жасөспірімдер командалар арасындағы Қазақстан Республикасының чемпионаты өтіп жатыр. Бұл жеке клубтар мен футбол лигасы мен Қазақстандық футбол федерациясының бірлескен жобасы аясында ұйымдастырылып отырған сайыс. Республикалық чемпионатқа еліміздің барлық өңірінен 70-ке жуық жасөспірімдер командасы қатысуда. Олар бұған дейін аудандық облыстық жарыстарда іріктеуден өткен. Турнирде балалар 5 жас санаты бойынша, яғни 2007, 2008, 2009, 2010, 2011 және 2012, 2013 жылы туғандар арасында бақ сынасуда. Біз Атырау облысынан келдік. Мен өзім МФК Бейбарыс командасында ойнаймын. Осы жарыс аудандық және облыстық деңгейде өтті. Біз сонда жеңімпаз атандық. Енді біз республиканы бағындыруға келдік. Біз чемпион боламыз. Ең бірінші Астана қаласында өткен іріктеу ойындарында чемпион болып, міне Көкшетауға финалдық ойынға келдік. Өзімізбен 16 бала алып келдік, 2 тренер. Қазіргі таңда біз топтық кезеңде 2 ойын өткізіп, 2 жеңіс бізде. Бүгін міне Ұлытау облысынан келген спортинг командасын ресеппен жеңдік. Басты мақсатым чемпион болып, осы жерде екінші лигаға жолдама, сол жолдамамен Қазақстан чемпионатында өнер көрсету. Өз жас санаты бойынша үздік команда атағына 1400-дей балғын спортшы таласуда. Жарысты ұйымдастыруға ауыл партиясы жастар қанатының 50-ге тарта волонтері жұмылдырылған. Бұл футбол лиганың негізгі мақсаты жалпы ауылдағы, сонымен қатар кішігірім қаладағы футболды дамыту, сол арқылы салауатты өмір салтын насихаттау. Бүгінгі күні бізде көбінесе легионерлер басқа елдерден келіп жатады, бірақ та ауылды жерде де өзіміздің Мессиларымыз, өзіміздің Роналдоларымыз барына сөзсіз. Что дают мальчишкам эти соревнования? Бұл сайыстың балғындар үшін маңызы қандай? Ең алдымен футболшы ретінде өзін көрсетуіне мүмкіндік бермек. Әр қалада осындай футбол клубтары бар. Олардың жетекшілері жастарды көріп, ішіне мықтыларын іріктеп алады. Чемпионат аяқталған соң үздіктері кәсіби футбол клубтарының екінші құрамына қабылдануы мүмкін. Финалдық ойын қазанның 5-інде өтеді. Жеңімпаздар медальдармен және кубоктармен марапатталады. Гүлнар Бекенова, Қайырбек Төлеген, Жүрсін Өмірзақ, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.